аға енді сұхбат ә, сіз басқаратын каналдың эфирінен шығады ғой yeah. иә бір қателесіп қалсам сұхбат барысында болмаса бір орашолақтау ой айтып қалсам кейін бір монтажда кесіп тастай саламын ғой деген бір еркіндік жеңілдік бар ма сізде қазір қалай ә, менің ойымша кеспеген дұрыс өйткені елден жасыратын нәрсеміз жоқ сол қалай әңгіме айттық қандай пікір білдірдік халыққа сол күйінде оригинал болып жеткенін mm -hmm. жақсы көремін жалпы біз енді сізді өмірде жалпы жұмыста бір аға деп жатамыз ғой сұхбат барысында да аға дей берген дұрыс па әлде табиғи түрде қалай аузыңнан шығады Мұхамеджан оразбайұлы дейміз ба мырза дейміз ба қалай ыңғайлы сізге аға деп айта берсең де болады қазақтың бір тәрбиесінен шыққан жақсы келіңіз аға бастап көрейік енді бүгін бірінші қаңтар 2021 жылға да кеп қалдық бүгіннен бастап сіздің жаңарған өзгерген ребрендинг жасалған жаңа телеарнаңыз тәлім тв жұмысын бастады ғой шаға, бір шыныңызды айтыңызшы аға бір асыл неге жаптыңыз болмаса кімдер жаптырды бұл енді қоғамда талқыланып жатқан тақырып жабылды өзгерді жапқызды деген е. секілді ә, кейде расында осындай бір өткір болып шық, шыққанын мәселенің өткір болғанын қалаған кезде осындай жауаптар ізделінеді Үху. негізінде канал жабылған жоқ Үху. канал жаңарды өзгерді ұл ер жетеді батыр болады басына долға киеді қыз бой жетеді келін болады басына сәукеле киеді ұзатыларда сол екілді кез келген ә, жылдар өте келе қоғамның талабына сәйкес өзгеріп жаңарып отырады асыл қоғамда діни насихаттың кемшін түсіп жатқан кезінде діни басқарманың әлі қанатын кеңге жайылмай жатқан кезінде сол кеңістікті толтырып тұру үшін ашылды құдайға шүкір қазір діни басқармамыздың әлеуеті күшейді мықты мамандар көбейді іскер діни басқармада адамдар жұмыс жасап жатыр сондықтан халық арна болып ол кісілер таза діни насихатпен айналысатын арна ашты шымшық сойса да қасапшы сойсын дейді ғой сондықтан таза діннің насихатын дін мамандары жасауы дұрыс деп Үху. мен керісінше қоғамдық негізде Үху. азаматтық ә, пейілде бір ә, қоғамға тәлім беретін арна болса екен ә, деген ойым жүзеге асқан секілді ә, менің ойымша менің ә, ойымша қоғам қазіргі уақыттағы қазіргі уақытта таза дін уағызынан көрі бір адами құндылықтарды ә, естігісі келетін мұқтаждықтарға толып тұр Құхы. жай ғана ә, мейірімге жай ғана махаббатқа жай ғана ағайындық туыстық бір түсіністікке бір біріне деген қол қайыры жәрдемге де мұқтаж болып соған түрткі таппай тұрған адамдар бар Құхы. ал тәлім тв менің ойымша Құхы. осы қажеттіліктерді толық атқара алатын арна болады деп ойлаймын Құхы. енді біз көбінде насихат уағыз деген нәрсені бір алланың атын айтып бастап немесе алланы ұлықтап аяқталған ә, сөйлемдерді ғана бір діни уағыз насихат деп қабылдап қалдық қой yeah. ә, Шынту айтында көшеде біреуге кедергі болмасын деп көлденең жатқан тасты немесе таяқты алып тастасаң ол, ол да құдайдың алдында сауап жазылатын шаруа ауырып жатқан туысқаныңды зиярат жасап барсаң ол да сауап жазылатын нұсқа бабаларымыз айтады дін негізінде сөзбен емес іспен насихатталады дейді амалмен насихатталады дейді адамның амалына қарап адам ізгілікті құдайды танитындай болу керек біз көбінде уағыз насихат дегенді ә, сөзге салмақ салу деп түсіндік яғни неғұрлым көбірек сөйлесек көбірек қызыл кеңірдек болып уағыз айтсақ соғұрлым бір алла жолында қызмет жасап жатырмыз деп ойлаймыз сондықтан тәлім тв яғни сол бабаларымыз насихаттаған амал мен іспен ә, жасалынатын ағартушылықтың насихаттаушылықтың бір жолы деп есептеймін мысалға бабаларымыз ұм, бір біріне ассалаумағалейкум деп жылы жүзбен қарағанның өзін бір құлшылық деп есептеген сөз атасы сәлем дейді немесе ә, шығарып салған кезде бір бел асқанша қасыңа ілесіп ауылдан шығарып салатын болған ол да бір өзінше кісіге көрсетілген бір насихат еді ортадағы махаббатты арттырудың бір жолы еді ал болашақта мен ойлаймын тәлім твның негізгі міндеті не негізгі міндеті адамдарға 24 сағат сағат ә, осы тоқтаусыз тынымсыз уағыз айту емес адамдардың оның ішінде қазағымыздың бойында бұғып жатқан асыл қасиеттерді түртіп ояту біз мұсылман халықпыз біз қай кезден бекзат халықпыз біз, біз парасатты халықпыз бірақ сол бойымызда көптеген қасиеттер ұзақ жылдық отаршылдықтан басқа да бойкүйездіктерден ұйықтап қалған бірақ соны бір түртетін тетіктер табылмай жатады міне тәлім тв осы мақсатты жүзеге асырса тәлім тв осы бір қазағымыздың бойындағы салт дәстүріндегі мінезіндегі ішкі дүниесіндегі асыл қасиеттерді оята алса онда оның арна ретінде толық миссиясы жүзеге асты деп ойлаймын демек ешкім жапқызған жоқ жаптырған жоқ өз шешімім дейсіз ғой өз шешімім бұл бірнеше жылдан бері біз осыған бейімделіп келе жатқан болатынбыз мәселен екі үш жыл болды жалпы ұм, бір таза мешіттің медресенің арнасы секілді жалпы күнделікті өмір сүріп жатқан халықпен үйлесіп кететін бір а, арна секілді жұмыс жасауға ыңғайланып жүргенбіз ресми жарияланған күн кеше болғандықтан жұрт оны аяқ астынан өзгергендей қабылдап жатыр енді контентті жалпы бір жанрды өзгерту жақсы бірақ өзіңіз бір он шақты жыл қалыптастырған осы асларына деген брендті атты сақтап қалуға болмас па еді қолда түйенің тайлағаты дейді қазақ сондықтан ол асыларына арна болған сын асыл боп діни канал болып yeah. айтылады сондықтан біз өзгергеннен кейін бір біржолата mm -hmm. аты жөніне дейін ребрендинг жасап тұтастай өзгергіміз келді жалпы мен өзі бір нәрсеге қатты байланып қалғанды қаламаймын ә, мына өмірде бір шешімді жеңіл қабылдап жеңіл деген жауапсыз деген сөз емес mm -hmm. бір тым жүрекке қабылдамау керек мәселен асыл ол ә, біздің қимасымыз жұрттың құлағы да көзі де үйренген бренд екені өтірік бірақ одан да абзал одан да үлкен алдымызда мүмкіндіктер менен ә, аманаттар тұрған кезде енді қанша қимасақ та ол нәрседен ә, жаңағы ә, бас себебі мен еш күмәнім жоқ Асыларына қандай танымал болса тәлім тв да ертең елдің сондай сүйкімді сүйікті жүрегінен орын алатын арна болатынына еш күмәнім жоқ себебі халқымыз тәлім тағылым деген сөзді қай уақыттан жанына жақын тұтқан ұғымдар ғой сондықтан біз бір аспандағы бөтен бөлек сөзді алып жатқан жоқпыз халықтың өзінің көкейінде ойында жүрегінде тұрған құндылықты арнамызға ат алып отырмыз аға енді мынандай сұрақ осы ә, тәлім тв діни арна емес түсіндік Үм, бір қазіргі жалпақ тілмен айтқанда бір светский канал ғой енді былайша айтқанда осы тәлім тв ның бүгін ертеңгі эфирлік сеткасында төреғали төрәлінің ә, комедиясы болмаса тағы бірнеше көркем фильмдер ахан сатаевтың рекетері, немесе бірнеше музыкант әншінің бейнеклипі эфирде тұр осы сіздің бір ішкі принциптеріңізге қайшы емес па бұл қайшы емес ә, ерлан оған мен былай ә, өзімнің ойымды түйіндеп айтайын сізге Құлтқы. адам өмірде күнделікті өмірде қалай ғұмыр кешетін болса оның ресми бейнесі одан алыс кетпеу керек ә, мәселен біз молда болған кезде басымызға сәлде кигенде ғана құдайдан қорқып бір тойға барғанда құдай көрмей қалмайды ғой сол сияқты біз әдетте өмірде қалаймыз әдетте тойға барамыз кейбір әншінің әнін естіп қаламыз әдетте ұм, адамдармен қарым қатынаста күнделікті тұрмыста қолданатын сөздеріміз бар иә біз сонымен өмір сүріп жатырмыз сондықтан тәлім тв нағыз халықтың көкейіндегісін қозғайтын жан дүниесіндегісін түртіп оятатын арна болғандықтан бұл бұл халықтың өзінің бейнесіндей бір арна болу керек яғни халық ә, қандай халық иә yeah құдай тамағын береді құранын оқиды бір біріне қайыр садақасын жасайды аузын бекітеді тойға барады өлеңін естиді ә, киносын көреді яғни сол халықтың өмірінің өзімен өзектес бір арна жасауға ә, пейілді болғандықтан мен ол менің ішкі дүниемдегі принциптеріме ешқандай қайшы келмейді мәселен құқық, мешіттің ішіндегі өмір бір бөлек мешіттің сыртындағы өмір бір бөлек неге мешіт ол құдайдың үйі сондықтан ол жерде кейбір тыйымдар мен бір шариғаттың шарттары сақталынады қалай болғанда да сіз мешіттің ішінде той өткізе алмайсыз сіз мешіттің ішінде музыка қоя алмайсыз сіз мешіттің ішінде артық ауыз дабырлап сөйлеуге де болмайды өйткені ол құдайдың үйі жер бетіндегі ал енді тәлім тв телеарна ол мешіт емес ол бір адамдарға жақсылықты насихаттап жамандықтың азаюына себеп болатын бір тұғыр біздің сонда негізгі мақсатымыз не екі жамандық қоғамда қатар кеп тұрған болса сол, сол екі жамандықтың қайсысының зияны азырақ болса сол нәрсені алуға насихаттаймыз екі жақсылық қоғамда адамдардың алдынан қатар кеп тұрған болса соның қайсысының сауабы көбірек болса соны алуға насихаттаймыз яғни біз тек қана азаңнан кешке дейін қоғамда тері бап жақсылықтарды ғана айтпаймыз жамандықтарды да көрсетеміз бірақ немесе бір келеңсіздіктер туралы да сөз қозғаймыз бірақ сол келеңсіздіктердің біз аттап өте алмайтын алдымыздан шығатын түрлері болады кейде сол кезде қалай таңдау жасаймыз міне осы нәрселерге дейін біздің тәлім жұмыс атқарады демек жаңағы сіз айтып отырғандай Ә, бір клиптар болатын болса ол клиптардың ішіндегі көріністер бір халыққа әдемі рух беретін ой салатын немесе ол өлеңнің ол әннің ішіндегі мағыналар бір мазмұнға шақыратын болса біз оны неге насихаттамасқа Құх. аға сізде бір саяси амбиция бар ма мұны сұрап отырғаным осы телеарна сізге не үшін керек өзі жалпы билік деген бір от сияқты одан алыстап қалсаң жылуын сезіне алмайсың тым жақындап кетсең ә, жалынына шарпылып кетесің сондықтан өзі саналы адам қатты билікке құштар болмайды осы телеарнаны жасауға менің толық мүмкіншілігім бар яғни мен бұны жасағым келді сондықтан өз ойымды жүзеге асырудан ә, біріншіден ләззат аламын бұл бір жоба адам бір ә, есіктің алдына ақ қала тұрғызса да содан ләззат алады ғой мына әдемі шықты деп сол сияқты қолыңнан келетін тірлікті жасап одан ләззат алу адамның бір құдайдың берген қабілетін жүзеге асырудағы бір талап деп ойлаймын өйткені кішкентай кезімнен 13-14 он жасымнан ата анам немесе менің жолымда кездескен аяулы адамдар елдің баласы болуға тәрбиеледі сондықтан бір елдік жобаларды жүзеге асыруды жақсы көремін асыл болсын бүгінгі тәлім тв болсын бұл бір елдік жоба елдің руханиятына елдің ағартушылық ә, ақпараттық ә, саласына керекті жоба екіншіден мәдениеттер бір біріне қатты сіңісіп жатқан кезде қазақтың өзіне керек халқымыздың өзегіне керек құнды дүниені сол елдің батасын алып шыққан біз насихаттамасақ кім насихаттайды өзі елге не істедің деген сұрақ бар ғой кейде осы әлеуметтік желіде yeah. қойылып жатады ғой біреу медаль әлсада, біреу алса да біреу алғыс талса осы сен елге не істедің десе елге істейтін бір шаруам осы деп ойлаймын mm -hmm. себебі ә, ақпарат саласы деген адамдардың күндіз түні байланып отырған бір қазығы қазіргі уақытта сол қазықты қазақилықтан құйып соны бір ізгіліктің жібінен есіп елге ұсынсақ жақсы деп ойлаймын үшіншіден үшіншіден бұл жұмыс кәдімгі қазақтың ақпарат саласындағы қыздар мен жігіттеріне жалақы беретін солардың әлеуметтік мәселесін шешетін солардың өмірдегі ә, ә, мамандығына сәйкес орнын табатын бір жұмыс шаруа қарекет ал енді менде саяси амбиция жоқ ешқайсымыз саясаттың сыртында емеспіз саясат барлы баршамызбен айналысып жатыр бірақ нақ саясаттың тізгінін ұстау соның үзеңгісіне аяқ салу ол әр адамның таңдауы мен ол жолды таңдамадым себебі 15 бес Дін дінмұхаммед ахметұлы қонаевтың батасын алған күннен бастап тізгін ұстаған елге белгілі адамдардың қасында келе жатырмын саяси амбициямды көрсетуге немесе сол салаға қадам басуға қанша мүмкіншіліктер болды мен баршасынан бас тарттым аға осы саяси амбиция дегеннен шығады ғой осы былтырлары сізді бір мүфти болады деген әңгіме ел арасында қатты тарады бір шыныңызды айтыңызшы өзіңіз бас ба мүфтиліктен әлде қазіргі мүфти наурызбай қажы бір өтініш жасады ма жол беруді сұрады ма енді өзіме қатысты кейбір жаңалықтарды естігенде өзім таңғалып жүремін діни саланың қайраткері болмағандықтан ондай талпынысым болған емес уақытта екіншіден құдайға шүкір деп айтайық қазақстанда діни басқармаға басшы болатын сол саланы жеткілікті дәрежеде жеріне жеткізіп жұмыс жасайтын азаматтар бар жалпы қоғамда руханиятқа пайдаң тию үшін ә, тек қана имам немесе молда немесе муфти болу адам шарт емес кез келген қазақ баласы ол мұсылман мұсылман адам өзінің қабілет қарымына орай руханиятқа пайдасын тигізе береді кешегі ахмет байтұрсыновтар да сәкен сейфуллиндер да кешегі жамбыл атамызға дейін барлығы мешіт медресеге немесе ә, алфавитімізға дейін қандай да бір пайдаларын тигізіп кеткен шама шарқы жеткенінше сондықтан мен ойлаймын бұл жерде ә, баяғы қазақтың арасына бір қаңқу сөзді жіберіп солардың бір ынтымағына сына солардың бір ә, арасының алыстауына жасалған бір ә, кендәуи бір пиғылдан шыққан сөз деп есептеймін Ү -ү -ү -ү. себебі ә, мүфтилік деген бұл үлкен аманат алланың атынан және пайғамбардың атынан қол қою пәтуа беру ол оңай жауапкершілік емес ә, біріншіден оған лайықты адамдар бар екіншіден біз сол адамдар алдымызда мұз жарып кетіп бара жатқанда артынан лесіп отырып дінімізді дұрыс ұстанып руханиятымызды халқымызға жеткізсек оның өзі құдайдың алдында ағайындардың алдында бір үлкен шаруа деп есептеймін қайрат сатыбалды мырзамен жақын доссыздар бірге түскен суреттеріңізді үнемі жариялап жүресіздер енді бір достық деген бір кейде қаласаң да қаламасаң да бір қол қойылып кететін бір ресми құжат емес қой бір сіздерді не біріктіріп түрі, бірік тұр түрі, осы қайрат сатыбалды мырзамен қайрат ағамыз жан дүниесі өте қазақи адам ғой орысша әскери ортада көп ә, жастықшағын жастық шағын өткізсе де жан дүниесі бір қазақ деп гүлденіп тұратын адам бізді бас қостырған айтыс ол кісі айтысты жақсы көреді айтыстан рахаттанғандай басқа нәрседен рахаттана алмаймын деп айтып отырады қазақ руханиятына пайдалы деген қаншама жобаларды бірге өткіздік қайрат ағамызға өтініш жасап қаншама айтыскер ақындардың астына ат мінуіне олардың үйлі жайлы болуына тіптен басқа да сұрақтарының шешілуіне себепкер болдық қайрат ағамыз жомарт адам ол кісінің әкесі кеңпейіл батыр дархан адам болған анасы әкесі ерте қайтыс болса да сол ұлына әкесінің орнын жоқтатпай бабаларынан келе жатқан қасиетті сіңіре алған адам светлана Мұрзахмет қызы. сол өнегелі тәрбиеден шыққан қайрат ағамызды бізбенен біріктіріп тұрған нәрсе бұл қазақи құндылықтар қайрат аға үндемей үлкен шаруалар бітіретін адам жарнаманы жек көреді өзінің қайбір шаруасының елдің елеп жатқанын біліп жатқанын қаламайтын адам былтыр енді әкесінің атындағы ә, рухани имандылық ордасы сарағашта ашылған кезде ғана ашық осы шаруаны біз атқардық деп айтуына тура келді өйткені алды әбіш атындағы орталық болғандықтан анасы бірге барып отырғандықтан қалған уақытта қайсы бір жерде көпір салып беріп жатса қайсы бір ауылға газ кіргізіп беріп жатса қайсы бір адамдардың еміне жәрдемдесіп жатса қандай бір адамдардың үлкен ә, бизнес жоспарларына жәрдемін тигізіп жатса ол нәрсенің барлығы ә, құдай көрсе болды ғой әйтеуір елге пайдам тисе болды деген жүрегі ә, таудай сыртқы көрінісі қарапайым азамат қой аға тоқсаныншы жылдар деп қалдық айтыс деп жатырмыз Ә, енді сіз тоқсаныншы жылдары бір атақты ә, айтыскер болдыңыз ғой бір танымал болдыңыз ал бі, ондай адаммен менің білуімде бір көшенің жігіттері байланыспауы мүмкін емес қой сізде қалай болды жалпы тоқсаныншы жылдар өте қай жағынан да күрделі болды ғой менің нағыз студенттік кезеңіме тап келді енді тоқсаныншы жылдары қазақтың әрбір баласы бір көшенің элементтерімен өмір сүрді ғой мысалға Ө... біреу біреуге үстемдік жасау біреу біреуге ала көз болып қарау біреу біреудің үстінде киіміне қызығушылықпен қарау немесе біреу біреудің сөзін көтер алмау деген бір күнделікті өмірдің ә... стандарттарын айналған заман енді бізде сол жастықтың нағыз ортасында қаншама ағаларымыздың қасында жүрдік енді оның пайдасы да болды зияны да болды Мен көшедегі ағаларымызбен жігіттерменен бірге жүргеннің кейде бір пайдасы тәуекелшіл боласың қыз мінезің кетіп керісінше бір еркектік шешім қабылдайтын кесек қасиеттерің қалыптасады яғни бір жігіт боласың өз сөзіңе жауап беретінін сезініп әр сөзіңді бағамдап жүресің а бірақ зияны зияны бойыңда бір өзіңе еш пайдасы жоқ бір тәкаппарлық өзіңнен басқаға еш ә, пайдасы тимейтін бір өрге күректік тіптен өзіңе де зиян тиетін бір ә, уақытты бекерге өлтіретін ә, күпіну сияқты нәрселер пайда болады көбісімен таныс болдық көп, көп ағаларымыздың қызметін жасап тойында өлең айттық дегендей бірақ мысалға осы әсіресе қазақ жастарына көше мәдениеті немесе осы түсінікпен өмір сүру аса қатты пайдалы болған жоқ неге дегенде бұның атасы кешегі ә, кеңестік кезеңдегі қаншама террорлар жасаған сталин тұрған еді сталин қаншама ұлт зиялыларыменен қоғамның маңдайынан миы шыққан ақылдыларын қамаған кезде сол түрмеде отырған миллиондаған адамдарды ұстап тұру үшін олардың арасына бір жүйе қалыптастыру керек болды ол жүйенің әрине негізі бұрыннан бар еді қылмыстық негіз соны заңдастырып дамытып орысша по понятиям дейді ғой енді сондай түсінікке құрылған үлкен қылмыс әлемінің серкелерін шығарды сталин кеше кеңестік алып мемлекет өзінің ішінен бір жүйелер жасап шығарды негізі түсінікпен өмір сүру дегеннің өзі қолдан жасалған бір дін ғой себебі оған адамдар сенет, тағдырын тапсырады ол нәрсені ол нәрсенің ию қиюына тереңдеген сайын ішкі дүниесінде бір ләззат алу пайда болады бір иманның ләззаты секілді бір сенімнен келетін ләззаттар болады сіз сол түсінікпен өмір сүріп көрдіңіз ба бәріміз соның бір қандай да бір ә, проценттерін жұқтырдық қой мысалы үшін қараңызшы ә, кешегі кенесары наурызбай қабанбай бөгенбайлардың заманында жастар өзінен жасы кішіге әлімжеттік жасау деген болмаған ә, әскерге барғанда немесе жаттығу жасаған кезде әлімжеттік жасамаы кенесарының туған інісі наурызбайға деген қандай құрметін тарихтан білеміз ә? ә немесе ә, қабанбай <coughs> біреуге әлімжеттік жасапты бөгенбай біреуге әлімжеттік жасапты көзін алартыпты демейді керісінше қамқорлық жасапты астындағы атын түсіп беріпті деген нәрселерді жиі естіп жатамыз ал осы кеңестік кезеңнен бері қарай ауылда класста бірінші атаман кім сен қаншасыншы атамансың атаман деген кәдімгі ресей империясының кәдімгі әскер басшысы полководецтерінің ә, лауазымы ғой атаман деген атаман дутов дейміз сол сияқты атаман ә, біздің арамызға ресейлік ә, немесе басып алушылық пиғылдарын тереңірек сіңіру үшін осындай түсініктерді жайып жіберген ғой тіптен біз бір біріміздің жігіттігімізді де сол ресейлік империяның ә, басқыншылық көзқарасыменен қабылдадық кім бірінші атама деп бас көз жоқ мынамен шығасың ба төбелесесің ба деп бірінің бетін бірі ұрып бірінің көзін бірі көгертетін түсініктерге біз бір солай болу керек сияқты қабылдадық сөйтіп қазақтың бойындағы түркі халықтарының бойындағы батырлықты бір басқыншылыққа бір біріне әлімжеттілікке бір керек емес нәрселерге пайдаландық соның себебіне, мысалы тоқсаныншы жылдары қаншама қазақтың мықты қаһарман ұлдары бір оқтық болып айырылып қалдық орнын сипап қалдық қазақтың ең ұлы қасиетінің бірі бұл батырлық қоянды қамыс өлтіреді жігітті намыс өлтіреді дегенді біз ұран қылған халықпыз ғой бірақ соңғы уақыттарда қарап отырсаңыз қоғамда біз намыс пен ызаны ажырата алмай қалдық ыза деген нәрсе бар адам шарасыздықтан ыза болғаннан ішкі эмоция сыртқа шығып кетеді бірақ түпкі нәтижені ескермейді ал намыс деген ол түпкі нәтижені көздей отырып жұмыс жасау біз осыны ә, соңғы уақыттарда парықтай алмай жатырмыз мысалға ызамызды біз намыс деп есептейміз мысалға бір жемқорлыққа қатысты қоғамдағы келеңсіздіктерге қатысты сыртқы мемлекеттердің бізге жасап жатқан зорлығына ә, рухани ә, диверсиясына байланысты біз шарасыздықтан шыңғырамыз да бірақ оны намыс дейміз ол намыс емес ол ыза ал намыс деген не намыс бүкіл ел технологиямен айналып жатқан кезде біз әлі әлеуметтік желіде бір бірлерімізді мазақтаумен бір бірлерімізге кіжінумен жүргенімізге намыстануымыз керек бүкіл бүкіл дүние ә, үлгі болатын үлкен дүниелерді өзінің тұлғаларын шығарып жатыр мысалы үшін тіптен басқаны айтпағанда спорттың өзінде аргентинаның мессиі бар португалияның рональдосы бар дегендей да немесе үлкен теннис ал біз үм, біздің сонда бұлшық өтіміз, біздің екпініміз қажыр қайратымыз тіптен ондай ә, әлемдік дәрежедегі спортта алдыңғы қатарға шыға алмай жатқан болса біз соған намыстануымыз керек осы бір ә, нәрсенің артында ерлан Бағана қазақтың батырлығы бағана қазақтың жігерлігін басқа бағытқа бұрып жіберуші идеологиялар бар бізде қазірдің өзінде қарап отырсаң қаншама радикалды жолға түсіп кеткен әке шешесімен тіл табыса алмай ағайын туысқаныменен жылы қарым қатынас жасай алмай отырған радикалды топтағы жігіттердің де тәрбиесінде сол түсінік жатыр енді сізді жаңа өзіңіз де айтып отырсыз ғой тоқсаныншы жылдары атақты болдық абыройлы болдық ақшалы болдық деген сияқты енді ондай адамның айналасында айналып жүрген адам көп болғанын түсінікті ғой бірақ сіз і ә, сол тоқсаныншы жылдардың соңын ала, бір дін ұстанып бастадыңыз дінге бет бұрып бастағаныңызды білеміз сіздің дін практиковать еткеніңіз үшін сізбен араласпай кеткен сол көп адамның ішінде адамдар бар ма әрине бар себебі енді кеңестік кезеңнен шыққан кез келген адам дінге тосырқап қарады мен әрдайым айтудан жалыққан емеспін ы ә, біз творчестволық адамбыз шығармашылық адамбыз сондықтан біз дінді ұстанған кезде кәдімгі дабырлап жүріп ұстадық яғни бірден сақал қойдық бірден жұртқа уағыз айта бастадық әрине бір сектаға немесе қандай да бір ағымға кіріп кеткеніміз жоқ біреуді адастырып жіберген жоқпыз бірақ кішкене ә, қызуымыз жоғары болды дейді ғой Скорысымыз дейміз ба жылдамдығымыз жоғары болып кішкене екпінімізбен ел шошытқан кезіміз болды әйтпесе біреуді адастыруға үлес қосып немесе өзіміз бір ә, теріс жолға түсіп кеткен кезіміз болған жоқ сондықтан ә, енді бағанағы айтқандай жай адам ә, жай адам қырық қылмыс жасап жатса да аты шықпауы мүмкін бірақ аты адамның бір ауыз сөзі отыз рул елге тарап жатады ғой сол кездерде мысалға намаз деген дегеніміз үшін жаңағы өзінің күнделікті жасап жүрген пәндәуи тірліктерін қимай араласпай кеткен адамдар болды бірақ бұның бәрінде қайыр бар неге ұм, себебі біз кейде өз досымыздың кім екенін білмейміз дұшпанымыздың кім екенін ажырата алмаймыз өйткені пайғамбар емеспіз алладан тікелей уақи келіп тұрған жоқ біз көп нәрсенің сырын білмейтін жай пендеміз ғой сондықтан кейбір кездерде алла өзі бір керек емес адамдарды сенен алыстатады саған шын мағынасында керек болған адамдарды алла жақындатады бірақ біз пендешілігіміз сондай біреу жақындап тұрса соның қадірін білмей қашып жүреміз немесе біреу зиян болса соның зиянына қарамай бір нәпсімізге жаққан қылық үшін сонымен құшақтасып жүреміз сөйтіп оны дос деп қоямыз сосын кейін ол бір күні жалт бұрылып біз жаңағы сүрініп құлап жатсақ ей ә, осы өмір деген осы біреуге сенсең лақтырып кетеді деп философить етеміз аттарын атай аласыз ба жаңағы өзіңіз айтқандай алла сізден алыстатқан адамдардың ә, дініміз рұқсат бермейді негізі дініміз жалпы ә, бір айыбы ә, бар адамның Ә, абыройын ашуға атын ашуға тыйым салған міне қазақтың да өспей өнбей жатқаны осы ақиқатты айтам, шындықты айтам деп кейбір кезде бір ә, құдайдан келген нормалардан бабалардан қалған дәстүрден аттап кетіп жатады Құх. мысалға кімде кім мына фәни дүниеде бір бауырының досының айыбын жасырса дейді алла тағала оның қияметте айыбын жасырады дейді Құх. себебі мынандай қағида бар бабаларымыздан келе жатқан сен бір адаммен дұшпан болып дейді оны бір ата дұшпан көрме дейді мен бауыр ағайын туралы айтып отырмын мен ана басқыншы елдер туралы айтып отырған жоқпын бір ағайын бауыр немесе доспен жаман болып қалсаң дейді оны ата дұшпан көріп кетіп жүрме күндердің күні қайтадан дос болуы мүмкін дейді әлгі қайта ашатын есігіңді қатты жаппа деген сөз содан шығады ғой немесе бір адамменен сондай дос болып кетсең дейді өзіңнің бір елден жасырған айыбыңды айтып қойма дейді, дейді оған әлгі жүрегіңнің түбіндегі сырыңды ашпа дейді өйткені қайдан білесің күндердің күні ол сенің дұшпаныңа айналатын шығар дейді әлгі әлсіз тұсыңды пайдаланып мүмкін ертең саған үстемдік жасауы мүмкін сондықтан жалпы адамдардың арасында әртүрлі қарым қатынас болады кеткен адам келіп жатады ерлан бірақ қасыңда жүрген адам кейін ә, қашып жатады өмір өзі осыдан тұрады біздің ақындығымызды қызықтаған адамдар көп жүрген шығар қасымызда Ә, сол біздің көлігімізге мініп тойға барып төрде отырғысы келетін адамдар көп болған шығар мысалға сол адамдардың көбі кейін дін ұстанып ондай бір қызыл жасыл жерге бара бермейтін болғандықтан бас тартқан болуы мүмкін оларды да түсінуге болады ал енді ә, бірақ бір нәрсеге қайран қалдым осы өмірде осы имандылыққа бет бұрған кезде кейбір қамқор болып жүрген ағаларымыз ей ә, сенің өз жолың өзіңе менің өз жолым өзіме енді кімге керексің бұрын абыройлы атақты ақын кезіңде халқыңа керек едің енді кімге керексің деп кесіп айтқан кісілер болды сонда мен ішімнен ойладым кімге керексің дегенде мен дін ұстанғанда бір арақ ішіп кеткен жоқпын теріс жолға түсіп кеткен жоқпын бұл не сөз екен деп ойладым да шынында да уақыт өте келе сол менен бас тартқан кейбір көкелерімнің орнына әлеуеті де ықпалы да абыройы да оны жүз орайтын адамдар қайта керісінше маған аға болды мүмин болсаң әуелі иманды бол пендеге иман өзі ашады жол деп абай атамыз айтқандай имандылық керісінше жолыңды жаппайды екен жолыңды ашады керісінше саған керек емес адамдарды алыстатып саған шын мағынасында жанашыр адамдарды жақындатып қояды екен мен соған көзім жетті біз өкінішке орай аллаға емес өзімізге тәуекел етіп құриды ғой өзімізге тәуекел етеді екенбіз осы досты өзім таңдаймын ағаны өзім таңдаймын ініні өзім таңдаймын деп тауықтың миындай кішкентай миымызға салмақсап сап ана ештеңкені ажырата алмайтын көп нәрсені көрмейтін жүрегімізге салмақ сап жүреді екенбіз ал бірақ құдайдың жүр деген жағына жүрсең алла күтпеген жерден дос та аға да бауыр да табыс та ырысқы да бере бастайды екен қалай имандылыққа бұрылып осы көптің қамын әуелден тәңір ойлаған мен сүйгенді сүйді деп ең сүйсін деп абай айтқандай осы көптің қызметінде болайыншы осы елге бір ізгілік жетсінші жұрт осы бір бір біріменен түсініспей жүрген жерімен түртіп жіберіп шешуге үлес қосайыншы деп мойынға жүк алдым солай алла тағала жолымызды аша берді идеялар келді сөйтіп асыларын ашылды бүгінде міне тәлім тв болып жатыр қаншалаған жолдың кеңеюі де адамның жоғарылауы да құдайға ісіңнің жаққанына байланысты егер құдайға ісің жақса құдайға сенген құстай ұшады адамға сенген мұрттай ұшады дейді қазақ алла деген ар болмас хақтың жолы тар болмас дейді бұқар аталарымыз сондықтан хақтың жолы еш уақытта тар болмайды егер сен бір жолға кіріп кетіп жұртпен тіл табыса алмай жатсың ба онда сен сектаға кірдің бір вакуумға кірдің немесе қандай да бір ә, топтың қолына түсіп қалдың деген сөз ал шын ә, шынайы құдайдың жолына түскен адам ә, ешуақытта оның жолы тар болмайды ол кең даңғыл жолға түседі аға жаңа бір сөзіңізде жүрекке салмақ салу деп қалдыңыз ғой осыны сұрағым келіп отыр енді сізді әлеуметтік желілерде интернетте бір күнде сынап жатады сынап жатады емес тіпті сыбап жатады бір ә, сіз көбінде реакция білдірмейсіз осы бәрін бір іште сақтау реакция білдірмеу бір сізді бір стресске жүрегіңізге салмақ салуға өміріңізді қысқартуға апара жатқан жоқ па солай уайымдамайсыз ба солай ойламайсыз ба мәселе мынада ғой бауырым өзі адам көптің назарына түскен сайын көптің ішінде түрлі адам болады біреу сені түсінбейді біреу мүмкін саған жақсылық ойлаймын деп жамандық жасап қояды біреу мүмкін көре алмай қалуы мүмкін біреу жай ғана ешбір себепсіз қызғанып қалуы мүмкін осыны заңдылық деп қабылдасаң ол жүрекке өтпейді ал енді оны заңдылық демесең оған дайын болмайсың дайын болмаған нәрсе жүрекке кіреді жүрек адамға стресс береді біріншіден кім адамзаттың ең алыбы ұстазы болған пайғамбарлардың яғни біздің соңғы пайғамбарымыз мұхаммед алейхи жолына түсті ма ол бұл нәрседен аман қалмайды осыны анық білу керек мен ля илляха иллалла мұхаммад расулалла деп бірақ ыңғай комфортта ешкімнен сынақ көрмей былқыған қалпы өтем десең онда сен пайғамбардың жолында емессің мәселен сынақ сырттай қарағанда қорқынышты құдай ай қалай шыдап жүр екен адамдардың барлығы талқылап жатыр ғой деп а бірақ оның жүрегіне кіріп шыққан жоқсың ғой адамның жүрегінде тыныштық болатын болса оның сыртқы дүниесінде қандай оқиға ахуал өтіп жатқаны еш маңызы жоқ пайғамбарымыз мұхаммед алейхи адамзат баласы көруге тиісті сынақтың бәрінен өткен жетім болған анасының ә, ә, ішінде жатқанда әкесі кеткен алты жасында анасы кеткен ең жақсы көрген көкесі хамза жаудың қолынан қаза тауып шахид болған ең жақсы көретін хадижа анамыздан айырылған дініне өзіне жәрдемші ә, болған достарынан айырылған қаншама жақсы көрген адамдарынан қиянат көрген тоқшылық көрген ашшылық көрген бірақ пайғамбар алейхисаламнан бақытты адам болған жоқ оны сөзсіз кесімді түрде айта аламыз яғни бақытты адам деген сөз бұлқып, былқып күшпен ә, бір керемет бекзат ғұмыр кешіп жатқан жұрттың бәрі сыртынан қарағанда сүйсінетін адам деген сөз емес бақытты адам қандай ахуалда жүрсе де алланы ойлаумен жүрегі тыныш болған адам қандай ахуалда жүрсе де өзгелер жайында жаман ойламай ішкі дүниесін кір қоқыстан пендешіліктен ыза реніштен таза ұстаған адам біз соған талпынамыз біз дәл ондай емеспіз бірақ соған талпынушы ғана адамбыз түзуліктер салтанат құрсын десең әлемде қисықтығын өзгенің түзу тұрып дәлелде дейді біз біреуді ағартушылықпен айналысамыз десек араздасқан ағайынды қосамыз десек Жарараспаған жұптарды жарастырамыз десек біз өзіміз жанымыз шуақ шашып тұру керек біз өзіміз өзгелерге ізгілік тілеп тұруымыз керек сондықтан бағана айтқандай қоғамда әртүрлі талқыға түсу деген қоғамдық жұмыс жасаған адамның басында міндетті түрде болатын ахуал Қүх, таудың басына шықсаң өзінің ызғары мен аязы желі мен бораны болады ол заңдылық енді жаңа өзіңіз айтқандай енді сізде пайғамбар емессіз ә, бұл негатив бәрібір әсер етпей қою мүмкін емес қой аға қалай реабилитация жасайсыз бір жолы бар ма соның егер сен рухани құлазыған жан дүниең әлсіз адам болсаң жай ғана жұбайыңның бір қабағы дұрыс болмаған үшін дауырып қап, қалып үйіне қонбай кететін жігіттер болады ал енді сенің жүрегің нұрға толып ішкі дүниеңде адамдарды кешіріп сыртқы төңіректе болып жатқан құбылыстарды заңдылық деп сол үшін мен сауап аламын сол үшін құдайдың алдында дәрежем көтеріледі десең онда ол нәрсе әсер етпейді мысалға айтайық сізге мынау бес уақыт намаз деген бір құрметті де пар, ә, бір дәрежелі амал бар бұл бес уақыт намаз бір есіктің алдында ағып жатқан өзен секілді хадистерде айтылғандай кім бес мезгіл сол өзенге шомылса денесінде кір қалмайтындай біз бес уақыт намазды ықыласпен оқысаңыз депрессия стресс деген нәрсе адамға жұқпайды сіз себебі бес рет сізге шаң болып зиянды энергия болып келіп тұрған нәрсенің бәрінен тазарып отырасыз мысалы үшін айтады ғұламалар егер ашулансаң дейді мұздай сумен дәрет ал дейді шайтан оттан жаратылған су отты басады дейді сол сияқты адам бір құдайына шынайы құлшылық жасап өзінің жібін алла тағаланың құдіретіне байлап жүрген адам болатын болса реабилитация жасап кез келген бір сынақтан күйреп қалмай сынып қалмай өтіп кетуіне мүмкіншілік береді жалпы кез келген сынаққа шыдау адамның мықтылығынан емес алланың жәрдемінен болады адам баласы өзіне тәуекел етуменен опат болып отырған ғой көп жағдайда қаншалаған ақылды дана адамдар өзіне сенеді бірақ сол ақылы о, ең соңында оны апатқа ұшыратады қаншалаған мықты күшті адамдар болады батыр бір оқтық дегендей соңында бір болымсыз қорғасыннан көз жұмып жатады мысалға лә илаха иллалла деген сөздің өзі де қарап отырсаң алладан басқа сыйынуға құлшылық қылуға жәрдем сұрауға лайықты құдайдың жоқ екеніне ишара білдіретін ұлы сөз ғой енді сондықтан адам баласы барлық адамдардың тағдыры және олардан келетін зиян мен жақсылық құдайдың ғана қолында тұрғанын сезінген кезде адамдардан болатын шарапатпенен олардан болатын зиянға мән бермеуге өзін үйретеді көндіктіреді ал енді біз төңірегімізге қарасақ шаршап жүрген бір біріне ыза болып жүрген осы жүйкесі жүм боп, жарты сөзді көтере алмай жүрген кісілерді кездестіріп жатамыз қаншалықты алладан алыстаған сайын адамдардың алдында әлсіз бола береміз құдайдың құдіретін таныған сайын оның бір елеусіз құлы екенімізді бүкіл күште, те оның қолында екенін және сол құдайдың біз бір әлсіз құлымыз құдай қорғаса ештеңке зиян бермейтінін білген сайын адамдардың алдында күштіміз жүрегіміздің иесі құдай ғой алла жүректерімізден уайымды алып тастаса қорқынышты алып тастаса алла жүрегімізге немесе сенімділікті сіңіріп қойған болса ол нәрсеге ешкім үстемдік жасай алмайды ерлан әулие дана бабаларымыз жалпы жігіттің батырлығы дегенді өзінің нәпсісін игеру деп есептеген екен да біз қазақты жақсы көрмесек оған жанашырлық жасай алмаймыз ал енді қазақты жақсы көру үшін оны тану керек білу керек араласу керек күнделікті халықтың ішінде өмір сүру керек аллаға шүкір асыл арнаның арқасында ақындықтың арқасында күнделікті қарапайым халықтың ортасында келе жатырмыз біреудің үйінде көмір таусылып қалады соған бір екі қап көмірімізді алып қыстың қырауында барамыз бір қарапайым ғана кісі балам тұсауын кесіп берші деп шақырады соның временкасына барып тұсауын кесіп бауырсағынан ауыз тиіп баласының басын сипап сол жерде әңгіме айтып отырамыз кешегі инерциямен бір, бір біріміздің сәл бетіміз тырнап алуымыз мүмкін бір бірімізі шімшіп алуымыз мүмкін бір бірімізге бір бір ә, зардабымыз тиіп кетуі мүмкін біз осыны түсінуіміз керек бұл өтпелі кезеңдегі бір пәндәуи процесстер егер осы кезде ойбай мынау менің жағамнан алды мынау маған сыртымнан сөз айтып қойды деп алыссақ бұл процесс ұзаққа созылады біз өтпелі кезеңнен өтпейміз онда келесі бір жайлауға шығып жарқыраған ә, болашағымыз көре алмаймыз біріңді қазақ бірің дос көрмесең істің бәрі бос дегенде ол жақсы қазақты ғана дос деп тұрған жоқ абай сені ғайбаттап жатқан түсінбей жатқан немесе сені талқылап жатқан жамандығыңды іздеп жақсылығыңды көрмей жатқан қазақты да жақсы көр деп отыр ол да қазақ сондықтан мен кейде айтатын сөзім бар қазақ біреудің таяғын жеді қазақ біреудің зұлымдығын көрді қиянатын көрді енді көк туымызды көтердік шекарамызды шегендедік үлкен ел болдық өңкей қазақ бір бірімізге енді сөзіміз тиіп кетіп жатыр көзіміз тиіп кетіп жатыр бірақ қазақтың көзі тиіп кетіп жатыр қазақтың сөзі тиіп кетіп жатыр сабыр қылайықшы өз еліміз ғой тисе біреудің таяғы тиіп жатқан жоқ қой өз қазағымыздың сөзі тиіп кетіп жатыр өзіңнің сөзің тиіп кетіп жатыр қазақты өзім деп қабылдауымыз керек мысалға қарашы анаң бір ауыз қатты сөз айтса қазақ не дейді енесі тепкен тайдың еті ауырмайды дейді сен анаң өзіңнің анаң болғасын ол сөз қанша мүмкін әділетсіз сөз болса да көтересің әкең кейде артық сөз айтып қоюы мүмкін бірақ өзіңнің әкең болғасын ол сөзді әріге апармай көтеріп кете бересің сол сияқты енді қазақ өзіңнің қазағың ғой <шим> жақсы <шим> аға аға енді өзіңізді қорғай алады екенсіз жүрегіңізді сақтай алады екенсіз енді сізге жаңағыдай әртүрлі жалалар жабылып жатқан кезде ә, анаңыз қандай күйде болады жарыңыз жұбайыңыз қандай күйде болады енді олар саған қарайды егер сен сенің жүзіңнен сабырлық сенің бойыңнан бір тыныштық көрген болса олар да соған қарап тыныштық табады егерде шынында сенің қасқабағыңнан шаршағандық немесе бір қалжырағандық байқаса ол анаңа он есе жарыңа бес есе ә, әсер етеді сондықтан қазақтың ер азаматы сырттағы проблеманы үйге алып келмеген ғой ол сырттағы проблема сыртта қалу керек қаншалаған бір ауыр сөздер айтып саған бір сыртыңнан жеті атаңның сүйегін қозғайтындай бір сөздерді арнайды ғой енді соған кейде видео звонокпен немесе аудио звонокпен звондағанда мен әлі телефонын көтерген адамды көрген жоқпын немесе кездескен жерде тура сол сөзінде тұрып беріп ақырына дейін тақасып кеткен адаммен кездескен жоқпын яғни ә, бізде бір ішкі дүниемізде ә, бір сыртқа шығара алмаған ә, бір бала кездегі травмалардың дейміз ба бір жарақаттардың ә, бір орны бар да бір соны түгендеумен айналысып жатқан қоғамбыз да бір ішкі дүниемізде әкемізден бір артық сөз естігенбіз шешемізден мейірім көрмей қалғанбыз көршіміз жаңағы ә, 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 қауыннан ауыз тигізбей қойған немесе кластасымыз бізді старсты қылмай қойған әйтеуір бір біреуге кеткен есеміз бар сол есемізді ә, төңірегіміздегі әлеуметтік желідегі жұрттың алдындағы адамдарды бұрышқа тақаумен түгендеп жүрген жағдайлар көп кездеседі немесе бір қолақпандай бір пост жазып кәдімгі бір алашқа айтқан дат секілді бір мәселе көтереді ғой енді сол ағаңмен кездесіп сол ініңмен кездессең енді осыны бір шай ішіп реттей салуға болатын еді ғой деп саған айтқан кезде кәдімгідей қысылып қаласың көке ол бір шәймен шешілетін мәселе болса соншама алты алашқа арызда арыз айтып неңіз бар еді бүкіл ел сол оймен қалды ғой жарайды сіз шәй ішуменен шаруаңыз шешілді да кеттіңіз батаңызды беріп алана жақта сіздің сөзіңізді тыңдаған қанша қазақ бір біріне ыза болып отыр ғой қазір деп жаңағы шарасыз боласың одан бөлек тағы бір дүние бар бауырым кеңестік кезең ырысқымызды түгендетпей қабілетімізге орай несібімізді молайтпай баршамызды аш ұстаған ғой сөйтіп мынау нарықтық экономика базар ашылып көп кеткен кезде өлген тірілгенімізге қарамай баюды қай жерден болса да әйтеуір уыстап ақша табуды ғана ойладық қой енді сондықтан біздің қоғамда бір дүние табуға деген ол халал ма харам қандай жолмен болсын кісінің жүйкесі арқылыма, біреудің басын қатыру арқылы ә, ақша табу деген бір пәндәуи ә, дүние қазір қатты көрінеді тіптен осы соңғы уақыттарда байқаймын ақпараттық жалдамалы киллерлер көбейді жан аулы жақсыға қосамын деп әркім бір ит сақтап жүр ырылдатып дейді ғой абай сол сияқты жұрттың алдында бір жақсы бір сөзімен ісімен шықса бір адам соның міндетті түрде бір кемшілігін тауып алып қоғамға ойбай бұған сенбеңдер ол мынандай иттігі бар деп жаңағы бір жа, жа, ә, аяулы адамның жақсы адамның жақсылығын асырып жамандығын жасырудың орнына айыбын жасырып бір жақсылық елге жетсін деудің орнына керек емес бір атам заманғы жұрт ұмытып кеткен бір айыбын алып шығамыз қоғамға осымен айналысатын кәдімгідей ақпараттық киллерлер бар екіншіден медиа маньяктар бар қазір ол медиа маньяк деп отырғаным өзі жалпы қылмыс әлемінде маньяк деген кім маньяк деген егер ол ұл болатын болса дұрыстап бір қыз баланың жүрегін жаулай алмаған немесе жақсы көрген қызы оның сезімін аяқ асты қылып кеткен немесе ұстазынан немесе әке шешесінен мейірімділіктің орнына қатыгездік көрген адамдар кейін қоғамнан соны қайтарғысы келеді да маньяк болады сөйтіп біреулерге жаңағы аяусыз әрекет жасап қорлап және іштей онысына бір мұғырланып, мақтан сезіммен ел қатарлы өмір сүре беретін адамдарды маньяк дейді Кезі келгенде ашылады ұсталады енді сол сияқты әлеуметтік желіде фейк пен боттарды ашып қойып елге танымал патшадан пақырға дейінгі адамдарды боқтап оларды күстен алап, тіптен өзінің балашағасы шағасы оқыса ұялатын ауыр сөздерді жазу арқылы боттар мен фейктердің артына тығылып нәпсісі рахаттанып қарқылдап күліп отыратын медиа маньяктар бар қазір масс медианың қазіргі уақыттағы өте ықпалдылығы осындай жан дүниесі дертті ішкі дүниесі іріп шіріп жатқан адамдарға да мүмкіншілік беріп отыр тіптен дәл қазіргі біздің уақытымыз екі үлкен тенденцияны алдыға шығарды адамзат тарихында егер ар жақ арлы берлі тарихты қарап отырсаң осындай үрдіс болмаған екен ол қандай нәрсе еркекпен қыздар қауымының әйелдер қауымының бір біріне доступный дейді ғой енді орыстар қол жетімді болуы мұндай дәрежеде болмаған екен еш уақытта бір еркек пен әйел кездесу үшін де үйден сыртқа шығу керек қой әйтеуір барып біріне бірі мұңын сырын айту үшін қазір ә, жұбайының жанында теріс қарап жатып әлемнің түкпір түкпіріндегі әйелмен немесе еркекпен сырласып жатқан адам қаншама немесе лайықсыз адамдарға мұншалықты дәрежеде мінбер берілмеген екен еш уақытта қазақта да ә, бір билер абыздар кеңесіп отырған үйге кез келген адам кіре алмаған ғой сол сияқты бір адам сөз айтатын болса ортаға қамшы тастайтын сосын оған мұрсат берілетін немесе патшаның алдына келгенде дат дейтін сосын оған мұрсат берілетін сосын ол бір елдік мәселені көтеретін қазіргі уақытта мысалға кез келген адам өзінің парақшасында алады да мүмкін ол ә... алабұртып отқан мас шығар мүмкін ол қазір ғана әйелімен ұрысып отырған бір аффекті дейді ғой ашу үстінде отырған бір адам шығар немесе ол сағынышы сарғайып басқа біреуді тосып жүрген біреу шығар бір ешкімге керек емес көңіл күйдің үстінде отырып бүкіл елдік мәселеге пікір айтқан кезде қоғамда шатасу пайда болады сосын не істейміз біз ойбай мына жақта халық мынандай пікір айтып жатқанда мына жақтағы ә, тиісті адамдар оған құлақ түрмеді деп бір үлкен шатасулардың ә, ә, шаңының арасына кіріп кеттік осы кезде ақпараттық алапат бір басы жоқ аяғы жоқ бір ұзын шаң көтеріліп тұрған кезде сен кімге не деп ренжіген дейсің ғұламалар айтады ертең құдайдың алдында адамдар айтқан сөздері үшін қандай азаптар күтіп тұрғанын білсе еді дейді жер бетінде үнсіздік пен тыныштық орнар еді дейді да әлбетте енді оны сезініп жатқан адам жоқ мысалға біреуге ақша керек ол те болмауы мүмкін қысқы балон алу керек соған бір қаржы таппай отыр немесе үйіне көмір түсіру керек соған ақша таппай отыр тікелей барып сұрайын десе намысы жібермейді немесе жаңағы кеудесі жібермейді немесе біреумен мәмілелесіп тіл табысып шаруаны шешейін десе оған тәкаппарлық жібермейді бірақ оған ақша керек сол кезде біреулерді қорқытып үркітіп бұрышқа тақаса ғана е құрсыншы осы бәледен аулақ жүрейікші деп біреулер шынында да бір нәрсе шығарып береді енді осыған әдеттенген осы дүние қанына сіңіп кеткен адамдар бар жалпы қоғамда енді соған бір мысал айтайын пайғамбар мұхаммед алейхи уақытысында бір сапарға сапарда жүрген бір жолаушы қаланың шетінде көкке екі қолын жайып я робби я робби деп дұға қылып жатыр екен соны көрген пайғамбар алейхисалям сахабалардың алдында айтыпты мына пенденің дұғасы қайдан қабыл болсын бұған харам бүтін болмысына сіңіп кеткен болса деген екен да қарасаң екі қолын жайып құшырланып тұрып құдайына жалынып тұр да оның бір дұғасы қабыл болу керек сияқты бірақ адамның тамағынан өткен немесе үстіне киген киімі адалдан адамдардың бір ризашылығымен кемеген болса ол оның дұғасының қабыл болмауына тікелей себеп болады екен хадис бойынша сол сияқты қоғамда бір мұсылман адам қарам жеп қойса бір жерден біреуден қиянатпенен бір қарам дүние алып қойған болса құдай ол құлын жақсы көрсе көп ұзатпай оны тазартып бір сынақ жібереді екен сол сынақ арқылы тәубесіне келіп ол адам тазарып отырады екен ал енді бір адам бір сынаққа тәубе қылмайды екі сынаққа тәубе қылмаса біраздан кейін харам оған сіңе бастайды екен сөйтіп қарам, қара тұяғына дейін сіңіп кеткен кезде ол адам жа дұғасы қабыл болмайтын беті арқарап кеткен адамға айналады екен аға енді сіз сапарда көп боласыз ғой ә, жұбайыңызға бұл да бір ұнай бермейтін шығар және енді сіз көп насихат айтасыз жалпы сыртта айтатын насихатыңыз үйде қаншалықты жүреді енді жалпы үйдің ішінде сенің сөзің іс амалың үйлесіп тұрмаса негізгі сыртта жасалған жұмысыңда береке болмайды егер қайсы бір адамның пайдалы сөзі жұрттың жүрегіне сіңіп жатса оның шынында да үйінің ішінде бір береке бар екенінің белгісі өйткені адам үйінің ішінде береке болмаса оның қоғамдағы ісінде де береке болмайды аллаға шүкір аллаға шүкір сол анамның ақ батасыменен жұбайымның маған танытқан түсінушілігіменен осы әйтеуір көптің руханиятына үлес қоссақ деп сыртта арқаланып жүрміз ал енді жалпы үйдің ішінде насихат сөзбен емес іспен болу керек қой өзі үйге сырттан кіргеннен бастап қызыңа сыйлық әкеп ұлыңның басынан сипап жарыңа жақсы қабағыңды көрсетсең үйдің ішіндегі жақсы нұрлы шуақты өмір содан басталады еркек үйге кіргенде жалпы еркек сияқты болып кіру бір ұры құсап жылмың етіп кіріп сумаң етіп шығып кеткен ол өзі бір еркектің тұлғасын төмендетіп тастайды еркек үйге кіргенде еркек кіргенін сезіліп тұратындай болу керек пайғамбар мұхаммед алейхисалям сапардан келе жатқанда бірден үйіне бармайды екен кісі жібереді екен мен келе жатырмын деген белгі береді екен мен көрейінші әйелімді мен қалай қарсы алады екен деп ұйқылояу жатқан әйелінің үстіне басып кіру ол бір ә, бағалау сынауға жатпайды ол керісінше әйелді сындырып тастайды екен пайғамбар алейхисалям үйге келе жатқанда мен келе жатырмын деп белгі беріп бірінші мешітке барып екі бас намазын оқып сосын әйелі дайын болып өз өзіне келіп үйінің ішін ретке келтіргенде ғана үйіне кіреді екен жоқ жерден бір біріне сынақ ұйымдастырмау керек екен керісінше қолайсы жағдайға қалдырмай оның дайындалып алу алуына мүмкіншілік беру де ер азаматтың бір мойындағы міндеттерінен екен сондықтан өз басым жалпы шамам келгенінше мүмкіншілігім жеткенінше бір қайырлы күйеу болуға тырысып жүремін сол қайырлы күйеу болудың Ә, ең үлкен белгісі үйдің ішінде бір минут болса да үйдің берекесін қашырмай үйдің ішін шуаққа толтырып жүруге тырысу мысалға сен үйде айлап жатып бірақ сенің үйдің ішінде жатқаныңа тек қана реніш туғызып үйдің ішін бір күңгірт көлеңкелі бір атмосфераға толтырып тұрсаң сенің үйдің ішінде айлап жатқаныңнан не пайда ал енді сен аптасында бес күн сапарда болып үйге екі күн келген кезде екі күн үйдің іші нұрға шуаққа толып тұрса одан не зиян жалпы үм, ер азамат үйдің қамқоршысы болғанмен үйдің берекесі әйелге байланысты ердің есіктегі басын төрге шығаратында төрдегі басын есікке сүйрейтінде әйел адамның бойындағы пиғыл егер әйел адам күйеуін түсінсе шын мағынасында ол күйеу оны асырап жатқан болса шын мағынасында ол күйеу оны ә, боқтамаса бетінен ұрмаса қиянат жасамаса жұрттың алдында абыройын түсірмесе балаларының алдында ана ретінде құрметтесе әйел де сол құрметті күйеуіне жасауға міндетті өкінішке орай кейбір ер азаматпыз деп қиянатқа барып артық сөз айтып бір жылы жүзіміздің өзі бір сатулы ә, дүние секілді сол әйелімізге жүрген тұрғанымызды міндет қалатын болсақ әлбетте одан жылу ала алмаймыз қасиетті құранда не дейді әйелдерің сендердің егіндіктерің дейді бұл сөз бекер айтылмаған егіндіктен өнім алу үшін жүрге бөлі көрік. ол жерге көңіл бөлу керек ол жерді тыңайту керек ол жерге су жеткізу керек ол жерге күннің шуағы мол түсуіне себепкер болу керек сол кезде егіндік саған мол өнім береді ол ұрпақ жағынан болсын махаббат жағынан болсын мейірім жағынан болсын жалпы ер азаматтың мына фәни дүниеде үш бақыты бар дейді бабаларымыз бірінші бақыты салиқалы әйел дейді салиқалы әйел деген яғни құдайдан қорққан дұрыс адамды айтып отыр екінші кең үй үшінші жарамды көлік дейді кең үй деген қонағың еркін келіп еркін кететіндей өзің бала шағаңмен қысылмай қымтырылмай өмір сүре алатындай үйді айтып отыр оның квадратурасы міндетті емес үшінші жарамды көлік дегеннің өзі ар жағы баратын жеріңе барып жұрла араласатын бір ортаңның болуы ғой ал енді Салихалы әйелді не дейді хадисте Салихалы әйел кім десе үш қасиетін баса айтады біріншіден қарағанда көңілің ашылып көзің тоятын дейді жұмсағанда саған бағынатын дейді ал сыртқа кетсең ар ұятымен мал дүниеңе қиянат қылмайтын әйел дейді енді шамамыз келгенше біз бір қамқор қайырлы күйеу болуға әйеліміз әйтеуір салиқалы жар болуға тырысып жатқан бір фәни ғұмыр ғой енді соны өткізіп жатырмыз аға осы ә, сіз жайлы бір ақпарат ә, сіздің бір кісідей футбол ойнағаныңызды білеміз ә, футболға қызыққаныңызды білеміз футбол көруге тамашалауға қызыққаныңызды білеміз бірақ қазір менің білуімде сіз футболды тіпті мүлде көрмейсіз де сұрағым келгені бір жеке өзіңізге ұнамайтын тағы бір сіздің бойыңызда бар болған қандай бір істерден өзіңізді қинап бір сындырып арылдыңыз енді футбол маған ұнамайды деп айта алмаймын уақытым жоқ оған енді біз бала кезімізде әсіресе 10 11 жасымызда марадоналардың дүрілдеп дүбірлеп шыққан кезі болды ә, сол кезде бір ә футболшылардың да бір насихаты қатты жүріп жатты советский спорт деген газеттерді алдық сол кезеңдерде осы несіп жүнісбай ағамыздың Мексикада футбол тойы деген кітаптар бір шығып жатты да біз осы дүниелерменен кәдімгідей айналыстық сөйтіп шын мағынасында мен кәдімгі 20 отыз алғыс хаты бар футболшы болдым мектепте жақсы ойнадым ауылдың құрама командасында аудан аудандағы жасөспірімдердің құрама командасында ойнадым тіптен бір айлар болды менің басымда мен кәдімгі кәсіби футболшы болуға да талпыныс танытып кәдімгі арнайы спорт мектебіне де баруға әрекет жасаған кездерім болды бірақ тура осы сұт тұста менің ақындық қабілетім қатар ашылып ата әжемнің батасыменен үйдегі үлкендердің жолын ә, нұсқауымен мен кішкене өнерге қарай бұрылып кеттім әйтпесе менің өте жақын туысқаным нүркен мазбаев деген футболшы ағам бар ол нүркен мазбаев екеміз үш атадан қосылатын менің немере ағам ғой енді былайша айтқанда шөбере ағам ол енді қазақстандағы ең әлгі жемісті гол салумен айналысқан атақты шабуылшы ғой сол менің шөбере ағам ол да маған жол көрсетіп үлгі көрсеткен қолымнан жетелеп апаратын ақ жігіт бірақ ол жолды таңдамадым мен өнер жолын таңдадым сондықтан енді мен футболды жек ә, көремін немесе көңілімнің қалауы емес деп айта алмаймын менің қоғамдағы отбасындағы, арқалаған жүгіммен қызықтаған дүнием басқа сала болғандықтан өзі шеткері қалып кете береді екен әзі айтады ғой көзден кеткен көңілден кетеді дейді сен онымен арнайы айналыспаған соң бірпәс оған көңіл бөлмеген соң екінші планда сосын үшінші сосын төртінші Үм. жайлап жайлап оныншы он бесінші планға сырылып кетті спортпен жас кезімізде бала кезімізде жасөспірім кезімізде шұғылданғанның бір жақсы жері әлі күнге дейін жүгіріп кетсек те атқа мінсек те секірсек те соның бәрібір бұлшық еттің бейімділіктері қалады екен негізгі жадында аға сіз кино көресіз ба ә кино көремін бірақ киноға деген қарым қатынасымның өзіндік бір ұстанымдарым бар себебі ерлан кино мен үшін тек өнер емес киноның тарихы кино түсіріле бастаған тарих қазір бір 125 жылдай уақыт өтіпті адамзат кино деген дүниемен танысқанына 125 жылдай уақыт өтіпті былай қарасаң бір кенже Ә, дүниеге келген өнердің саласы секілді бірақ бұл синкретті өнер болғандықтан бұның ішінде музыка бар бұның ішінде театр бар бұның ішінде сурет әлемі бар иә бұның ішінде психология бар сондықтан алпауыт елдер бұлай қарағанда кино өндірісінің қазіргі уақытта бір оннан астам өндіруші мемлекеттер бар екен әлемде енді осыларға қарасаң киноны бұлар тек қана бізге өнер ретінде ұсынып жатқан жоқ киноны бір субмәдениеттің үлкен бір тасымалдаушы насихатшысы ретінде де ұсынып жатыр өздерінің ә, көзқарастарын жеткізуші құрал ретінде де пайдаланып жатыр сондықтан мен кино көрген кезде өзім ұстаным деп отырғаным бұл кинодан маған не пайда не зиян немесе ә, бір эстетикалық ләззат алу үшін тіптен о отыз қырық жыл өтіп кеткен фильмдерді кейде қайталап көремін бағанағы қыз жібек атаманның ақыры деген секілді фильмдер бар ғой соңғы рет қандай кино көрдіңіз соңғы рет осы отандық өнім ретінде оралман деген фильм көрдім шетелден келген қандастарымыздың Ә, еліне жеріне атамекеніне деген сағынышы ға. жайында жақсы ұнады әсіресе қандастарымыздың ішкі дүниесіменен ә, еліміздегі әлеуметтік рухани көзқарастарды керемет қабыстырған фильм екен ұнады сіз музыка тыңдайсыз ба қандай музыка тыңдайсыз абай атамыз айтады ғой әннің де естісі бар есері бар деп Құхы осы майлықожалардың термесін тыңдағанда әсіресе мысалы майлықожаның жәкен омаров орындайтын ата ананың деген терме бар ғой иә yeah. шын мағынасында менің Атанаға анаға деген көзқарасымды түбегейлі өзгертіп жіберген терме де сол мен әсіресе мына сапарға шыққан кезде туған жеріме таразға бара жатқан кезде алтынбек қоразбаевтың әндерін аяз немесе елімізге танымал жыршы термешілердің Ғым, дүниелерін жазып алып соны тыңдап барғанды ұнатамын өйткені ол маған пайдалы және менің ау көңілімнің түкпіріндегі дүниелерді қозғайды бір қызық нәрсе айтайын ерлан енді біздің де жасымыз қырықтан асты қанша ғұмырымыз қалғанын білмеймін ғой енді былай ә, былайша айтқан кезде таудың басынан төмен түсіп бара жатырмыз осы шетелге шығамыз ә, сыртқы жұртқа сапарлаған кезде бір нәрсеге куә ә, болып соған өзім қайран қалып жүрмін кейде бір парижге барып бір сапарға барып сенаның жағасында жүрген кезде бір ыңылдағың келеді иә мысалға немесе расында бір Стамбулға барып бір шаруаларың біткеннен кейін бір кешкі салқынмен босфордың жағасында бір шай ішкеннен кейін бір ыңылдағың келеді бір адамның бір көңіл күйінің ішкі сенің бір көңіл күйің сыртқа бір әуен болып шыққысы келеді сол кездерде мен соңғы жылдардағы естіген немесе жақсы көрген немесе өзім домбырамен орындаған әндер есіме түспейді Мен бала кезімдегі әжелерімнің киіз басып жүн түтіп отырған кездегі айтқан әндері ғана есіме түседі да соған таң қаламын да сөйтсем бала кезде ақ жүрекпен шынайы ықыласпен қабылдаған әндер бәрібір сенің фундаментің болып қалады екен да кейін ақылмен Талған мен былайша айтқанда бір сұрыптап қабылдаған дүниең бәрібір ол сыртта қалады екен анау шынайы көңілменен арнайы емес ойнап жүріп тыңдаған дүниелер сенің негізің болып сақталады екен бәрібір мысалға алмағаштың ғаштың гүліндей ау текеметтің түріндей ау өтіп дәурен бара жатыр сізбен бізге білінбей яу. немесе 25 дүние қарап тұрсаң шолақ екен адамзат бір біріне қонақ екен бұлбұлым қызық та мысалға сен шетелде жүргенде немесе ұшақпен кетіп бара жатқанда әжеңнен естіген кеш, кезінде аяз бетбаевтың әзімбек жанқұлиевтің қасында ілесіп жүрген кездегі естіген әуендер шын толғанған кезде аузымнан солар шығады да аға сіздің достарыңыз кімдер бір Ат жөнін білсек бола ма шынайы дос көп болмайды ғой шынайы дос көп болмайды ал енді ә, араласатын жақсы орта немесе тілектес аға ә, зетті іні құдайға шүкір ол жағынан баймын себебі руханиятта жүрмін айтыста ақындықта жүрдім қай ортада болса да менің достарым бар деп ауыз толтырып айта аламын бірақ мен досқа байланысты өзім соңғы кезде бір критерий, критерийларды сіңіріп түсінгендіктен оған басқаша қарайтын болдым әсіресе мынау қоғамда сен талқыға түсіп жатқан кезде қоғамда сен әлгі айтады ғой ер болсаң бопсаға шыда дейді ғой қазақ әртүрлі бір бопсалар жасалынып жатқан кездерде ә, достыққа байланысты көзқарасың тіптен ә, бір сұрыпталады екен нығыздалады екен мен бұрын қазақ айтатын жалпы дос деген Ұм, адал дос амал дос деп айтады немесе мал шыққанша қан шыққанша жан шыққанша деген достың түрлерін айтатын бірақ олар мал шыққанша да қан шыққанша да ол достық емес бір жолдастық еді ғой әлгі класстасым курстасым жағым деген сияқты немесе бір кәсіп ә, дүние табу жолындағы әріптестер етін біз мына дос деген шын мағынасындағы ұлы сөзді сондай бір қарым қатынастарға қолдана беретін болып кеткен едік қой уақытысында өйткені бізге басқыншылық жасаған ұлттар мен қауымдар біздегі көптеген құндылықтарды ауыстырып берді ғой досқа ғана қатысты емес мысалға біз ә... анаңнан сені тапқан айналайын күлімкөз оймақ ауыз жазық маңдай деп ә айтқанда енеге байланысты көзқарасы қандай еді қазақтың анаңнан сені тапқан айналайын деп енесін бір айналып толғанып отыратын халық едік кейін басқыншы жұрттың көзқарасымен теща деген бір жұғымсыз ыңғай бір күйеу баласымен ұстасып жүретін күйеу баласы оны боқтап жүретін бір өте бір қасиетсіз ұғымдар туралы анекдот айтатын елге айналып бара жаттық бір кездерде немесе ыыы ә, бағанағы айтқандай ағайын туысқан деген бір кредит алғызып оны жақпай кететін немесе жаңа тойыңа көп әкелсең араласып аз әкелсе араласпай кететін бір ағайын деген бір сынасқан сыбайласқан бір адамдар сияқты болып кетті а шын мағынасында қазақ не дейді ағайының көп болса жаңағы басыңда тұрар шаңырағың немесе жаңағы жағама қолдың тигенін жалғыздық сенен көремін жеңіме жамау түскенін жарылық сенен көремін деп ағайын туыстың қадірін қалай айтушы еді дұшпаныңа әділ бол досыңа достық қарыз істемей абай сол сияқты достық дегеннің үлкен бір қазығы менің ұғымымда енді біз хадистерді қарап бабалардың дана сөзін қарап мен мына нәрсені түсіндім дос деген саған келіп кемшілігіңді айтып түзете алатын бір әділ жанашырлығы бар адам болса бұл достықтың бір алғашқы сипаты Ай, бауырым мына құмар ойыныңды қой немесе әйел бала көңіл бөл ана анаңа көп болыпты ғой бармағаныңа сен барсаш. немесе сен бүйтсеші сүйтсеші деп саған жанашып, және жанашырлық деген мен бетке айтамын ол бетке айту да басқыншы елдерден келіп сіңген дүние бізге қазақ қазақ бетке айтпаған қазақ астырлап айтқан қазақ кісінің жанын ауыртпай айтқан қазір ауруханада бір адам қайтыс болса мен не смогли он умер деп тұрады мысалы сарт еткізіп содан ол адам стресс болады қаңқысымы қан қысымы көтеріліп жатады ал қазақ бір адамның өлімін жеткізу үшін арнайы ақын таңдап биді алдыға салып барып жаңағы тозбасты ыыы ұста соқпайды өлместі құдай жаратпайды ә, бір алланың ісі болды дегендей бір адамға бір сабырға оның жан дүниесін құдайға байлап барып оған қайғы қасіретті жеткізетін еді сондықтан бұл достық дегеннің өзі сарт еткізіп бетке айту емес мысалға тендер шешуге көмектесіп я болмаса бір жерде охотаға біреуге барып келсе адамдар соны дос деп ойлап жүр мүмкін қазір достық ол сенің сырттан тиетін пайдаңа байланған мүдделестік емес достық сен бұл дүниеде де бақытты болса екен құдайдың алдында да шерменде болмас екен деп сенің бойыңдағы бір адами қасиеттерді бағалап басыңды бағалап сол бағалап тұрған дүние сенен кетіп қалмас екен деп жанашырлық қамқорлықпен жүрген адамды дос деп айтады сен бір күнәға ұрынып қалсаң сол күнәні өзім жасағандай қиналсам немесе сенің басыңда бір жақсылық болса сол жақсылық өз басыма келгендей қуансам міне достықтың шынайы бір бейнесі осы енді осындай дос көп болмайды ғой ерлан ондай достарымыз құдайға шүкір бар досқа кенде емеспіз мүмкін он саусаққа толмас бірақ аллаға шүкір бар елдің қызғанышын тудырмас үшін немесе ол досыма ыңғайсыздық туғызбас үшін мен атын айтпай ақ жақсы аға ұлыңыз кімге еліктейді сіздің ұл бірінші кезекте әкесіне еліктеу керек қой сізге еліктей ма yeah, иә себебі ұлым абдулғафур ә... әке қай мектепке барайын сіз білесіз ғой өзіңіз шешіңіз десе осы енді мені бір абыройлы деп есептеп осы әкем біледі ғой деген шығар деп ойлаймын жалпы балаға байланысты әкеге еліктеу үшін негізі әке ұлының алдында өнегесін іспен көрсету керек қой уәде берсе орындау керек қодыраңдап шешесіне тиісіп немесе жұртты ғайбаттап ұл қызының алдында болмайтын нәрселерді әңгіме қылып отырса әрине ол әкеге ұлы еліктемек түгілі сол әкесінің көз алдынан құтылған асығуы мүмкін да құдайға шүкір ол жағынан алла жарылқады ұлым бірінші кезекте әкесін үлгі тұтады ә, менің бірнеше сұрағым қалды аға сіз қысқа нұсқа жауап берсеңіз сіздің айналаңызда байлар көп па кедейлер көп па әрине кедейлер көп өйткені біз халықтың арасында көп болатын болғандықтан ә, қарапайым адамдармен өте көп таныспын және шама мүмкіншілігім жеткенше олармен араласуға тырысамын себебі неге себебі дүниемалы ә, дүние малы аз адамдарда бір шынайылық басым болады ал енді енді атымыз шыққан елге атымыз танымал адам болғасын әрине байлармен де дастархандас болып тұрамыз Үхым. сіз жүйелі адамсыз ба намаз оқығалы бері бәрібір өмірім басқа кезбен салыстырғанда бір жүйеге түсті деп айта аламын өйткені қазір таң намаз бесіннің алдында артында немесе шам намаздан кейін кездесейік деген сияқты намаздың бес қазығының өзі адамның өмірін мүмкіндігінше жүйелеп тастайды екен мм -қа қашан тіркелесіз тик бармын бірақ әзірге белсенді емеспін сіз бір ашуланбайтын адам сияқты көрінесіз сізде эмоция жоқ па ба? эмоция барлық адамда болады бірақ оны біреу көрсетеді біреу көрсетпейді соңғы рет кімге қашан ашуландыңыз енді ә, надандыққа ашуланасың адамға ашуланбайсың кейде адамдардың бойынан бір білімсіздік надандық бір өм, құдайға қатысты адамға қатысты қоғамға қатысты бір білімсіздік пен надандықты байқағанда ашуланасың бірақ сол ашуың іс әрекетке ұласпас үшін оны өзіңнің бойыңда тыншықтыруға тырысасың мм сіздің осы өмірдегі ең үлкен қателігіңіз не қуатты ұйықтасаң ұйқыға толмайтын тоймайтын жесең тамаққа тоймайтын жастық шағымызды бекерге өткізгендей көремін да өйткені ол кезде шынында біз шынайы құдайымызды шынайы танымадық ақырет дегенге анық сенбедік немесе дос пен дұшпанды ажырата алмадық сол көздердегі бір есіл уақытымыз бір бекерге кеткен секілді көрінеді өйткені ол абайдың өкініші ол біздің өкінішіміз ол қазақтың өкініші жасымда ғылым бар деп ескермедім пайдасын көре тұра тексермедім деген өкініш қой бәріміздікі керісінше осы өмірдегі ең үлкен жетістігім деп нені айтқан болар едіңіз ең үлкен жетістігім ол құдайды танып өмірге не үшін келіп ертең қайда бара жатқанымды анық түсінген кезім ғой өйткені осы екі құндылықты түсінген кезде қалған құндылықтың бәрі өзінің орнына түседі ал енді құдайыңды танымасаң не үшін өмір сүріп жатырмын ертең қайда барам деген бір таразыларды жүрегіңе орнатпасаң онда өміріңнің соңы өкінішпен бітіп жатады Құх, сіз нені кешіре алмайсыз егер құдай мені кешірсін десем құдай мені кешірсін десем онда мен пенделерді не нәрсесі болса да кешіруім керек Құх. адамда менің ойымша ренжитін өкпелейтін түсінбейтін нәрселер болуы мүмкін бірақ кешірмейтін нәрсесі болмау керек деп ойлаймын жақсы сіз кімді сағынасыз Қақса? мен енді бір қалада тұрсам да бірнеше күн сайын кездесіп тұрсам да бәрібір анамды сағынамын керісінше сізді сағынатын адамдар көп па ә, енді әлеуметтік желідегі байланыстарға қарағанда алыс беріс болып жатқан хат хабарларға қарағанда сағынып көргісі келетін сырласып сұхбаттасқысы келетін адамдардың көп екенін білемін сіздің бір қабыл болатын бір ғана тілегіңіз дұғаңыз болса қандай тілек дұға жасаған болар едіңіз пайғамбарымыз мұхаммед саллаллаху алейхи уассалям раббым сенен қандай жақсылықтарды сұраған болса соларды бер қандай жамандықтардан пана сұраған болса сол нәрселерден мен де пана сұраймын деген дұғаны айтқан болар едім өйткені соның ішінде дүние ақыреттің бәрі қамтылған пайғамбарымыз алладан нені қашан қалай сұрау керек екенін бәрін біліп кеткен сіздің досыңыз көп па жоқ әлде жауыңыз көп па досым көп досым көп сол досым көп болғандықтан ә, жүрегім тыныш сол досым көп болғандықтан жолым ашық досым көп болғандықтан ісім алға басады өйткені досы көпті жау дейді ғой қазақ Ұғы. сіздің бір өміріңіздің соңғы бір сағаты ғана қалса оны неге жұмсаған болар едіңіз адам не нәрсеге лайық болса соны ғана істей алады ол арнайы бір нәрсені істеймін дегенмен ол нәрсені жеріне жеткізе алмайды әр адам мен болайын сіз болыңыз ол болыңыз адам боп келдім өмірге адам болып өтсем өмірім ә, адам болып өтсем арманым дегендей адамшылықтың ақысын беріп жүрген болсақ өміріміздің соңында бір сағат қалса да бір минут қалса да біз оны дұрыс өткіземіз ал енді біздің өміріміз адамшылыққа толы болмаса адамшылықтың қасиеттерінен аттап жүрген болсақ бір сағат түгілі бір секундың қалса да оны дұрыстап өткізе алмайсың сондықтан ол соңғы сағатыңның дұрыс өтуі соған дейінгі сағаттар мен минуттардың дұрыс өтуіне тікелей байланысты ғой аға сіз өмірден өткен соң енді алла өміріңіз ұзақ қылсын адамдар сізді қалай еске алғанын қалар едіңіз ғалым ғұлама бабаларымыз айтады қалай өмір сүрсең солай өлесің дейді қалай өлсең солай тірілесің дейді ертең ел қалай еске алсын десең бүгін соның негізін бүгін қалаймыз яғни бүгін біз елге халыққа көпке қызмет етсек ертең көп ел жұрт саған дұға қылады е жақсы адам еді деп еске алады бүгін көптің қамы елдің ә... уайымы деген нәрсені сені сен қызықтырмаса өлгенде отбасың ғана қайғырады жақын жуықтарын ғана уайымдайды қалған елдің сенімен шаруасы болмайды сондықтан ертеңгі біз өлгеннен кейінгі жұрттың еске алу еске алмауы бүгін сенің құдайды содан кейін елдің қақысын еске алуыңа байланысты мен үшін қазір ұлы мақсат мен өлгеннен кейінгі мені мен елдің еске алуы емес мен ол нәрсеге уайымдамаймын еске ала ма, алмай ма қандай жағдайды еске алады ол маңызды емес мен үшін маңызды нәрсе мен қазіргі мойнымдағы құдайдың және менің құрметті халқымның алдындағы парыз міндетімді дұрыс атқару осы менің міндетім мен осыны атқарып кетсем болды ары қарай адамдардың жүрегі алланың қолында ол жүректерге құдай мені жақсы жағынан еске алдыртам десе құдай еске алдыртады ал енді менің құдай сүйетін қылығым болмаса ол жұрт бәрібір сенің атыңа қаланың атын берсе де сенің атыңа көшенің атын берсе де сол көшеде жүрген адамдар сенің атыңды еске алмауы мүмкін да өйткені құдайдың алдында құрметің жоқ болса сенің атың берілген көшеде тұрып сені танымайтын адамдар болуы мүмкін да мынандай бір салыстыру бар ға. енді қазір балалардың әсіресе мінез құлқы қатты өзгеріп жатыр ғой шын күлетін нәрсеге күлмей жатыр шын жылайтын нәрсеге жыламай жатыр шын қуанбай жатқан секілді ол неден адамдардың қолымен дүниеге келген технологиялық игіліктерге смартфонға ютубқа жабысқандықтан балалардың мінез құлқы табиғаты жасанды қалыптасып жатыр ал сыртқа шығып судың сылдырын естіп жапырақтың құлағанына көз салып жұлдызды тамашалап көбелек қуып суға тас лақтырып өскен баланың да мінез құлқы табиғи болады ол шын күлетін нәрсеге күледі шын уайымдайтын нәрсеге уайымдайды шын ренжитін нәрсеге ренжиді ал мына сурет маған сол табиғатпен тікелей қарым қатынаста болған табиғи құбылыстарды бойына сіңірген балалардың өкінішке орай азайып бесіктен белі шықпай он екі мүшесінің бірі ретінде смартфонды құшақтап ұйықтайтын балалардың көбейіп бара жатқанын еске салады мына азаматты танисыз ба хабиб қажылықта бірге болдық қатар тұрып намаз оқыдық мүмкін спортта бұдан да даңқты адамдар өткен шығар бірақ өзінің қарапайымдылығымен және Олы құндылықтарға деген қарым қатынасымен менің жүрегімнен орын алды әсіресе әке шешесіне деген әкесіне деген әкеге деген бір құрмет азайған кезеңде осы хабибтің үлгісі енді бұны жер бетінде миллиондаған адамдар құрмет тұтады ғой сол құрмет тұтқан адамдардың кімді құрметтеуі керек екеніне бізге үлгі көрсетіп жүрген жігіт қой менің өмірімде әкемдей үлгі көрсеткен және елдің баласы болуыма жол сілтеген үлкен егі тұлға ғой мектеп бітіріп алматыға келгенімде төр үйінің төрінен орын беріп қазақтың қаншама зиялы адамдарымен таныстырып маған алғашқы батасын беріп елдің баласы бол халықтың жағдайы қалай деп үйдің баласы болма елдің баласы бол деп үлгі көрсеткен дінмұхаммед ахметұлы ал енді сол ел ағаларының ұлт менің бойыма құйған рухани инвестициясын халыққа қайтар халыққа қызмет ет деп асыл ашылуына тікелей себеп болған өнердегі жолымды ашқан ұлттың абыз ақсақалы ретінде менің халыққа қызмет етуіме мүмкіншілік жасаған Ел нұрсұлтан әбішұлы ғой екеуін бір сіз ойшы салыстыратын кез бола ма ә, мен салыстырмаймын себебі таулардың басы бөлек болғанмен етегі бір дейді ғой қазақ бұл кісілер бөлек бөлек шыңдар әр заманның тұлғалары кеңестік кезеңнің қамыты мойнымызда тұрған кезде сол қиындыққа қарамай ұлтымызды ұйыстырып осы елге қызмет еткен дінмұхаммед атамыз болатын болса а тәуелсіздікті алған кезде шашылып қалған басы бірікпей тұрған еліміздің экономикасы менен әлеуметтік мәдени бүкіл құндылықтарын қалпына келдіріп елді елдікке бастаған адам елбасымыз нұрсұлтан әбішұлы сондықтан таудың биіктігін айтам деп даланы аласартуға болмайды даланың кеңдігін айтам деп тауды аласартуға болмайды өзі құндылықтарды салыстырмауымыз керек оны жеке жеке үлгісін алып ақысын беруіміз керек жақсылық үшкемпіров көкеміз олимпиадада алтын алған тұңғыш қазақ және менің ауылдасым ағайыным ретінде де мен ерекше жақсы көрем. әкемнің құрдасы біз бір ауылданбыз бір талас өзенінің бойында бір қара топырақты кешіп өскен ауылдың жеміс ә, жүзімін бірге ауыз түйген асыл ағам ғой шын мағынасында қазақтың бір атағына абыройы жарасқан ә, азаматтығына ә, қамқорлығы қабысқан бір тұлға болатын болса ол жақсылық ағамыз еді алланың жазуы көз жазып қалдық елбасымыздың алдында тұрғанда ол сөз айтты бір үш мыңдай бес мыңдай ауыл бар шығар сол әр ауылдан бір қазақтың жігіті шығып елді көтеруге үлес қосса жұртымыздың жақсылығы тасып абыройымыз аспандар еді деді шынында да алла рахым қылсын жақсылық ағамыз сол сөзіне ісі сай азамат еді айырылып қалдық бірақ артынан дұға қыламыз өзі армандағандай әр ауылдан елдің еңсесін көтеретін азаматтар шыға берсе екен дейміз соңғы бір сурет аға мына сурет сізге не ой салады құдайдың құлы қазақтың ұлы білгенінен білмегені көп біреу қолын өлгісі келетін біреу жолын өлгісі келетін қазақтың қарапайым ұлы енді құдай қолдаса елдің аманатын сезінсе құдай берген қабілетпенен өмір жасы жеткенше өмірін ғұмырын ағартушылыққа жастарды жарамды болуға қыздарды қылықты ұлдарды намысты болуға қызметі өтіп кетсе онда елдің алдында аманат тақталғаны. ақындық берген қабілеттің өзінің хақысын бергенін деп есептеймін енді мұхаммеджан деп атын аталары қойды мұхаммед пайғамбар алейхисаламның бір қасиеттері дарысын деп ал пайғамбарымыз әуелі аллаға құл болды одан кейін халқының қақсын берген қызметшісіне айналды ғой енді сол жолды тілеймін сол жолда дүниеде кеңшілікте ақыретте жәннатқа барса одан артық құлға арман бар ма рахмет аға осылай ашылып сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз Бір кәсібіңізге табыс өміріңізге береке тілейміз аға рахмет сізге